Арменияның Гюмри қаласында полицейлер мен ереуілшілер арасындағы қақтығыстан 14 адам жарақат алды. Жанжал жақында бір отбасының өмірін қиды деп айыпталған орыс сарбазына байланысты болып отыр. Зардап шеккендер арасында үш тәртіп сақшысы мен тілшілер де бар. Наразы топ ресейлік сарбазды сот алдында жауапқа тарту үшін Армения тарапына тапсыруды талап етуде. Ашуға ерік берген ереуілшілерді тарату үшін әскерилер қатты дыбыс шығаратын гранаталар қолдануға мәжбүр болған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша наразылық шарасына бірнеше мың адам қатысқан. Естеріңізге сала кетейік, жақында Армениядағы Ресейдің 102-ші базасында әскери борышын өтеп жатқан сарбаз Валерий Примяков бір отбасының 6 мүшесін қырып салды деп айыпталған болатын. Тек 6 айлық сәби ғана ауыр жарақатпен аман қалып ауруханаға жеткізілген еді. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жалғасып жатыр.